Маңғыстау облысындағы маектегі энергетикалық блок әлі іске қосылған жоқ. Қазір апатты жағдайдағы қондырғыны қалыпқа келтіру жұмыстары жүріп жатыр. Аймақтағы ахуалды бақылау үшін премьер-министр бастаған үкіметтік комиссия арнайы барды. Жергілікті шенеуніктер бірінен кейін бірі тындырған істері жайлы есеп берді. Сонымен үкіметтік комиссия не шешті? Нұрлан Қуанышбай толықтырады. Өткен ғасырда пайдалануға берілген кәсіпорынның бүгінде 80% жабдықтары ескірген, салдарынан апаттық жағдайдың қаупы жоғары. Оны қалыпқа келтіру қомақты қаражатқа тіреледі. Қазір облыстық бюджет резервінен 2,6 миллиард теңге мекемені модернизациялауға бөлінді. Үкіметтік комиссия ұшақтан түсе сала маекке келіп жұмысы тоқтаған нөмірі бірінші энергетикалық блокты қалыпқа келтіру жұмысымен танысты. Мемлекет басшысының тапсырмасымен тиісті мемлекеттік комиссиясы құрылды. Және осы апатты жағдайдың себептерін және соған себепкер болған адамдардың қазір анықтау жұмыстары жүргізіліп жатыр. Өткен аптада біз үкіметте тиісті шешім қабылдадық. 4,9 миллиард теңгені бөлу мәселесін шешім қабылдадық. Осы қаражатқа осы энергетикалық жабдықтар жаңғыртылатын болады. Үкімет басшысы аймақта ауыз су, жылу және жарықпен қамтамасыз етіп отырған кәсіпорынды жаңғырту үшін қосымша 4,9 миллиард теңге республикалық бюджеттен бөлінетінін айтты. Бұл халықтың коммуналдық қызметті толық көлемде әрі сапалы алуына ықпал етеді. Сондай-ақ Алихан Смайлов бастаған топ Каспий су шашу зауытының жұмысымен танысты. 2020 жылы басталған жаңғырту жұмыстары аяқталуға жақын. Жоспарға сай жыл соңына дейін зауыттың су шашуландыру көлемі 40 мың текше метрге дейін ұлғаяды. Бұл бірнеше аудан мен ондаған ауылдарды сапалы ауыз сумен қамтамасыз етпек. Негізгі құны 18 миллиард болатын объекттің қазір қосымша жетпейтін 5 миллиард теңгесін бөлуге жаңа осы мәселені қолдау көрсететінін айтты. Жалпы жұмыстарымыз осылай, амансақ болса, осы зауытымыздың су қуаты 40 мың кубометрге, тәулігіне 40 мың кубометрге жеткізіліп, ол мұнайлы, Қарағия және Түпқараған аудандарының елді мекендеріне қосымша жіберілетін болады. Үкіметтік комиссия аймақтағы ахуалды қатаң бақылауда ұстайды. Алдағы уақытта қажет қаражат бөлінеді, деді премьер-министр. Демек, жыл соңына дейін аймақтың әлеуметтік-экономикалық бағытында оң өзгеріс болады. Айта кетейік, маектегі нөмірі бірінші энергоблок жұмысы 7 шілде күні іске қосылады. Қондырғы толық жұмысын бастағанда электр қуатының тапшылығы жойылады. Нұрлан Қуанышбай, Мұхаммед Жатқан, Маңғыстау облысы, Атамекен Бизнес.